Жалпы полиция енді бұрын милиция болатын ғой. Әкеміз Құдайға шүкір ішкі істер органының ардагері, отставкадағы полиция полковнигі. Сол кісі жұмыс барысында біз енді ол кезде кішкентаймыз, мектепте оқимыз. Сол анда-санда жұмысына барамыз. Балабақшаға кезінде де жұмысына қашып кететініміз арасы жақын болатын да. Сол енді жалпы сол коллективтің іс-шараларында да жәндегі спорттық іс-шаралары бар, жәндегі жаңа жыл, шырша дегендей сол кезде де сол коллективпен енді өстік қой жалпы кішкентай кезімізде. Сол кезде енді қанша полиция қызметкерлерінің отбасыларының балдары бар, өзімізбен құрдас бірге доп ойнап, сол кезде сол қалыптасып келді, сол полиция болу деген өз. Мектеп бітіргеннен кейін сол мектеп арнайы мектеп оқу орнына түсуге бел буып, соған дайындалдық жалпы. Құқтану жағын, спорт жағын жәнегі қалыптастыру, дене бітімін жағын, дене шынықтыру жағынан дегендей. Сонымен 97 жыл жоғары Алматы қаласындағы жоғары тергеу мектебінің және өзі мемлекет тергеу комитетінің жоғары оқу орнына түстік. Жалпы 2 жылдан кейін ол мемлекеттік тергеу комитеті жабылып, ішкі істер органына қосылып, бір ішкі істер органы болғаннан кейін сол Алматы қаласындағы ішкі істер министрлігінің академиясын тәмамдаған болатынбыз 2001 жылы. Өзі менің өзімде осы полицияға 35-мде келдім. Андроп деген генерал бас хатшы болған Андроп деген де. Сол кезде ол кісі министрде саяси отдел құрды. Сөйтіп жаңадан штаб болды. Аудан, қала, облыс басшыларының саяси жұмыстар жөніндегі орынбасары деген штаб ашты. Сөйтіп соған комсомол партия қызметкерлерін тартты. А мен ол кезде Арыс қаласында сол комсомолдан бастағанбыз, бастауыш комсомол ұйымының қатысы, аудандық комсомол комитетінің ұйымдастыру бөлімінің меңгерушісі, екінші қатысы болып істедім. Кейін қалалық партия комитетінде нұсқаушы, үгіт насихат бөлімінің меңгерушісі орынбасары болып жұмыс істедім. 11 жыл еңбек етемін бар комсомол партия жұмыста. Сонымен мені сол облыстық партия комитетінің шешімі бойынша, Асабай Сарыпшының шешімі бойынша мен Арыс темір жол милициясына, ол кезде милициямыз ол кезде, сол бастықтың саяси жұмыстар жөніндегі орынбасары болып 35-мде бардым. Сөйтіп жұмыс істеп жүрдік. Ол кезде мына көліктегі жаңа транспорт милициясы Мәскеуге бағынады. Барлығы жаңа мынау финансирование дейміз ғой, қаражат, киім кешек, жүріс тұрыс, айлық барлығын жаңа Мәскеу сүйейді жаңа анау СССР ішкі істер министрлігінің жаңа бас көліктегі бас транспорт басқармасы дейді Мәскеуге бағынамын жаңадан киім кешек Испания басшылықтан береді. Сол маған 35 жасында маған аға лейтенант деген шен берді. Сонымен келіп жұмысты бастадық. Мен енді комсомол партиядағы жаңа жұмыстардың бәрін милицияға енгіздім ғой. Комсомол жастар ауысымын құрдық. Сол как раз Жеңістің қырылғына 40 еңбектеп жұмыс істедік. Анау қоғамдық ұйымда жаңа әйелдер кеңесі, ардагерлер кеңесі деген сияқтылардың мәселен бәрін осы бұрын бірінші әшейін пайдаланбаған ғой жаңадан. Сол жандандырып осы көзге түстім не керек айтсам. Сол 2001 жылы бітіргеннен кейін ол кезде көліктегі ішкі істер департаменті Астана қаласында бас басқармасы. Сол жерде сол өзіміз 14 түлек болдық. Жалпы сол кездегі департаменттен тартылғанда енді оқуға және жолдама берген 14 баланың ішінен сонымен бүкіл Қазақстан бойынша көліктегі құрылымдарға распределение дейді ғой, бөліндік. Сонда қарасам Арыс қаласы, Арыс станциясындағы желілік ішкі істер бөлімінде орын бар екен, лауазым, бос лауазым. Сол анықтаушы болып ең бірінші қызметке сол Арысқа, яғни туған жерге келген болатын. Алғашқы жұмыс күні болғанда бізде сол және распределение сол сәл қызық болған. Жаңа ол кезде марқұм генерал Жұмабаев дейтін болатын, көліктегі бас басқарманың бастығы. Сол түнгі сағат 10-да шығар бұйрық болатын болды. Бәріміз 14 әріптестерінің көбісі Алматы қаласынан болатын тұғын. Сонымен не керек, Алматы қаласында ешқандай бос орын жоқ. Енді Қазақстан бойынша жаңа тарқатылды ғой, Атырау,
Петропавл, Павлодарға. Сонда тек қана мен ғана өз туған жеріме түскен екенмін да. Сонымен бірінші жұмыс Арыс қаласы, жаңа Арыс қаласы өзіміз жаңа туған қаламыз ғой, сол жерде туып өстік, жалпы мектепте оқыдық сонда. Сол жерлік ішкі істер бөліміне келіп, енді ол жерде енді әкем сол жерде бастық болған. 95-98 жылдары. Оның алдында замполит болған сол жерде 10 шақты жыл. Мен жай айтқанда, жаңа әңгіме басында сол ұжыммен өстік қой. Сол ұжымға өзім де келдім. Енді лейтенант болып келдік, анықтаушы болып. Сонымен ол кезде енді анықтау саласы бойынша қылмыстық істер болмады, жалпы тергеуге келетін. Сол күнде келем, жұмыс жоқ. Тергейтін іс жоқ дегенде. Сонымен құр жұмысын кабинетін ремонттадым, мен берген кабинетін ремонттап. Сол ремонт бәрі біткеннен кейін сол анықтаушысы өз үш штат бойынша Арыс желілік бөлімінде үш штаттың көп деп, әрбір іс жоқ деп, сонымен менің жаңағы лауазымды қысқартып жіберді. Сонымен жұмысқа кетті сол жерде, барғанымызда екі ай болмай. Сонымен Түркістанға орын бар екен, сол жаққа ауыстым. Жаңағы есірткі бизнесіне қарсы күрес тобының жедел уәкілі болып. Онда Түркістанда әкем жұмыс істейтін тұғын. Сол бөлімнің кадр жөніндегі орынбасары. Сол бірге общежитиеде тұрып, бірге жұмыс істедік енді. Екі ай көлемінде енді. Иә, атын папасы өзі қойған жомарт деп дүниеге келгенде, бәріміз семьямызбен, жанұямызбен қуанғанбыз жомарттың дүниеге келгенін. Енді жомарттың менің енді өте жуас болды, кішкентай кезінен жуас болды. Ешқандай адам баласына былай балдармен бір төбелесі, балдармен бір ренжіскен емес. Мектепте де, мектепке барғанда да солай болды. Сабақты өте жақсы оқыды. Мектепті өте жақсы бітірді. Жуас болған соншалықты апайлары неғылатын тұғында. Тек қана сабақ дейді. Сабақты жауап берет болды. Лишний әңгіме жоқ одан дейді. Лишний әңгіме сұра баламайсың жомарттың деп. Сондай өте керемет жуас болды. Бір күн мектептен келе жатыр. Жөмейтай жаным сумкаң қаяқта десем. Ойбай мама автобусда қап кетті сумкам дейді. Енді не істейміз? Қазір келеді ол автобус, мен күтіп тұра берейінші дейді да. Жарайды мақұл, күтіп тұрайық деп. Автобус келіп тоқтады, апа балаңыздың сөмкесі мінекей деп маған беріп жатыр да. Сонда енді, сондай солай болып өсті енді кішкентай кезінде. Кейін енді өсе келе, осы папасының жолын қуғысы келді өзі де. Милиция боламын дейтін тұғын. Ана папасы алғашқы бірінші форма киіп келді де, мында этаж үйде тұратын тұғымыз. Сол кезде балдар далада ойнап жүр. Ой, жомарттың папасы милиция болыпты деп жүгіріп шықса. Жомарт бір шырылдайды ғой. Менің папам милиция емес, менің папам замполит дейді да. Сол кезде как раз сол замполит болып жұмыс істейтін папасы. Соны кейін өсе келе өзі қызықты ма сол папасының несіне, жұмысына. Бір күндер айтты, папа, мен де сіз құсап милиция болғым келеді депті. Жарайды, мақұл, балам айналайын, хорошо, ладно деп. Кейін мектепті бітіргеннен кейін сол академияға түсті, бітірді. Мен ол кезде ойламадым, жомарт, сенде қандай полиция. Полиция деген білесің ба, сенің характерің тура келмейді ғой десем. Ой мама, мен өзіме ұнайды осы жұмыс. Көресіз ғой, мен әлі өзім алып кетемін ол жұмысты. Папаның жолын қуғым келіп жатыр, мен де полиция болғым келіп жатыр деп. Ол кезде милиция, кейіннен полиция деп аталды ғой ше. Содан Алматыдағы неге түсті, милицейский академияға түсіп, с отличием бітірді. Кейін қызметке араласты айналайын. Мінекей қазір жап жақсы істеп жатыр жұмысын. Мен енді жомартымда мақтаныш ете аламын. Айналайын өте сондай бауырмашыл, туған туысқанға дегенде қызметтес. Өзінің арасындағы қызметтестерге ешқандай бір айқайлап, бір сондай сөйлегенін көрген емеспін баламның. Әр уақытта сол кіші пейілдігімен келе жатыр. Мен айтамын да, балдарыма, нелеріме айтамын, жомарт ағаларындай болсаңдар болды маған. Бір айқайлап, бір жекіп сөйлегенді білмейді, не балаға, не басқаға деймін да. Сол әйтеуір жұмысында абыроймен істеп жатыр, Құдай абырой берсін, абыроймен істей берсін қызметін. Папа, мен де милиция болайыншы дейді. Мен айттым, шырағым дедім, не қыласың басқа жұмыс?
себеби мектепти бул эне мен эрекше түшүптүм, бүтүрүп атты, жакшы окуйду. Менин агам галым, профессор, математик жана деди Таразда. Сен айттың, ошо сол асанын жолун математика тошчуна окуга. Дедим, жооп алып жүрөм айттым. Кыйын болот милиция, сен лейтенанттан баштайсың анда. Жок. Деп сол барасын болду да. Документтерин жыйнаштырып, сол биздин ички иштер министрлигинин жана академиясына түштүк. Тергөө көзү сол тергөө болгон, тергөө бир тергөө академиясына түштүк. Сол төрчүлдүн моунду кызыл дипломом берди. Кызыл дипломом берди. Сол көрүктөрдөн жумушта жумуш істеп жүрдү. Сет Жомарт үйдүн улдан үлкени. Өзүңүз билгендей, ул маган ар агам да, досум да, бауыр да, это человек, который первый, может так кликнуться, когда я о чём-то прошу. Аллага шүкүр, нагашыгы бала чагама. Нагашы дегенде мактанатындай нагашы, Аллага миң алгыс, ата-анам осындай маган бауыр сыйлаган, осындай ыны сыйлаган. Оны бәрі біледі, жалпы өзім жолдастарымды айтады. Алтайке бақты жансыз осында бауырларыңыз бар деп. Сол сияқты Сет Жомарт сол ең керемет бауырдың біреуі, үлеккен кіші деймін де. Арамыз екеуміздің ровно 5 жас, бірақтан әпке деп Аллаға мың алғыс. Бойы ұзын болғанын қараған мен. Сый құрметі маған деген ата-анамыздың тәрбиесі шығар. Құдай қаласа осы облыс, район бәрі біледі ол кісіні. Өзім араласатын қатарларын біледі. Мақтанатын бауырдың біреуі. Жомарттың бір қасиеті ол целеустремленный. Кішкентай кезінде ол әкеме қарап, мен ойлайтынмын осы точно милиция болады деп. Сол қасиет, видимо, с детства у него это осталось, крови гены деді ғой. Аллаға шүкір қазір. Қазіргі таңда жасы 40-қа келмей жатып уже Аллаға мың алғыс полковник болып отыр. Ары қарата тілейтініміз Құдай қаласа генерал болсын деп Алладан тілеп отырмын. Сол жетістерге жете берсін. Мен ойлаймын, менің ата-анам ең бақытты ата-ана шығар. Өйткені осындай әкесінің жолын қуған ұлдың біреуі осы Сет Жомарт Файзуллаұлы. Деп айтуға болмайды. Өзінің жауапкершілігі бар. Өйткені азанмен өте ерте кетеді жұмысқа, кеш келеді. Балдарға кейде балдарымыз сұрайды, неге папамыз жоқ деп. Жұмыста деп. Енді тұрмысқа шыққан кезде біліп шықтым десем болады. Бұл кісі полицейский екен. Сол үшін ондай сұрақ тұрмайды біздің отбасымызда, қиын ба, жоқ қиын емес па. Әрдайым қолдау көрсетеміз, түсіністікпен қараймыз жұмысына. Және де өзі де өте елгезек адам. Ата-анасына, отбасына өте мейірімді. Сол үшін қиын деп айта алмаймын. Жоқ, ол кісі де әрине тәрбиеге ол кісінің үлесі. Ең басты. Өткені демалыс күндері болады. Кешке келген кезде бәрі сағынып күтіп отырады папасын. Сол кезде енді үлкен қалай десем болады. Ата-анасына қарайды бала. Енді ата-анаға деген сыйластығын, мейірімділігін көріп өскен бала жаман болады деп ойламаймын. Жоқ, ол
тура мен сияқты біледі ода сөз жұмыс не екен. Сол ешқандай кедергі жасағысы келмейді. Сол әр уақытта поддержка жасап отырады. Папа өткен біздің Алматыда істеді, кейіннен Түркістанда істеді. Біз үйде сол кіші баламыз екеуміз үйде болдық. Сол кезде біледі енді жомарттың жұмысының ауыр екенін, басқа екенін. Мен айтамын да ешқандай кедергі жасама жомарттың қызметіне, жұмысына. Енді ода оқыған азамат қой, біледі ғой ненің не екенін. Жақсы, тату, тәтті семья, бала шағалары бар, қызы биыл құда қаласа бітірейін деп жатыр. Мен Назарбаевскийде оқиды. Ода, ол талабы зор оның да. Анда барып оқиым, мында барып оқиым дейді. Сол жақсы айналайын, алдарына қойған мақсат тілектерін бәрін орындалсын деп Алладан соны тілеймін. Ауысуға тура керек болды енді. Өзім енді сұрандым енді үйдегілерден. Менден рұқсат болса, сол 4 жыл оқын Алматыма кетейін деп. Сонымен Алматыда бір орын бос болды. Ол кезде олар осы жедел уәкілі. Сол Алматы 1 станциясына жедел ішкі істер басқармасына жедел уәкіл болып, сол 2001 жылдың 42 айында ауысып кеттім. Сонымен не керек, сол Алматыда жұмыс істедік қой 2007-ге дейін. 7 десең де сол 1-ші Алматының вокзалдың және зональный опера болып, бірінші Алматының. Сол және перрон, вокзалдың іші, мен жауаптым сол жерде құқық бұзушылыққа, қылмыстың алдын алуға в целом жауапты жедел уәкіл болып, сол жерде 2 жылдық көлемде жұмыс жасадым. Сонымен көліктегі оңтүстік шығыс департаменті ашылды, жаңадан құрылып. Бұрын 3 көліктегі департамент тарқатылып, бір ғана қосылып, қосылып бір ғана департамент болатын. Кейін жұмыс ауқымы игеру қиын болғаннан кейін ба, министрлік тарапынан қайтадан 3-ке бөлді. Сон қайтадан құрылды департамент, көліктегі оңтүстік шығыс департаменті, ішкі істер. Сонда департаментке, криминалдық полиция басқармасына, өзіміздің бөлім бастығы соққа кетті, бөлім бастығы сол кісімен бірге, Юрий Васильевич Цон дейтін бастығымыз болған, сол кісімен бірге аппарат қостық. То есть уже басқарма, Өскеменнен бастап, Түркістанға шейін Қазақстанның 5 облысында теміржол, әуежол бойынша соның саласында қылмыспен күрестік енді. Көліктегі қылмыстарды сонымен айналыстық енді жалпы. Сапарлар көп болатын ол кезде. Теміржолдың жәндегі жүк тасымалдайтын заттар бөлімде болды ма енді соның қылмыстарын алу тобында. Ол жерде енді ол кезде көп жүктер күзетсіз жүретін тұғын. Тек қана пломба салады вагонға. Және 3-4 жеріне сымен ұрып қояды, болды. Сонымен не керек? Теміржол саласында қандай қызмет бар? Сол қызметтердің барлықтарын, міндеттерін жаттадық. Өйткені ол теміржол саласы оған кейін өз жерде локомотивті машинисті бар, осмотрщик бар, басқасы бар енді. Оның бәрін міндетін білу керек бізге. Білу керек болды да енді жұмыс бабында. Ертең онымен сөйлескен кезде де оның міндетін білгеннен кейін не себепті бұяқта жүрсің, сен бұяққа жүрмеу керек едің ғой деген сұрақтар туындау үшін сонымен не керек, сол өзінің спецификасына сәйкес көліктегі қылмыстардың бойынша сонымен Қазақстанның барлық облыстарын аралап шықтық іссапармен, жұмыс бабында. Ақтөбе бар ма, Қарағанды бар ма, Петропавл бар ма, сол станцияға барасың, ұрланған вагонның ізімен қай станцияда жүрді, ол станцияда ол вагонға кім жақындады, қайсы охранник болды темір, қайсы жәнде приемдатчик болды, қайсы машинист болды, оның көмекшісі кім болды, соның бәрін тергеп тексеріп түбінде сол қылмысты ашу уақытталған іс шараларды ұйымдастыратын тұғынбыз. Сонымен үйде оған дейін арасында үйлендік. Жұбайым Меркебаева Салтанат дәрігердің оқуын оқитын, сол Алматыға ауысып жалпы Алматыда оқуын тамамдады. Сол жерде Асфендияров атындағы институтта, медицина университетте. Қызымыз дүниеге келді, Айзия деген, 2005 жылы. Сонымен үйдегілер немере сүю керекпіз біз, айналайын қайтса деген әңгіме бастады енді Айзия. Сонымен не керек, Шымкентке ауыса кетеді. Ол кезде ата анамыз Арыс қаласына, Шымкент қаласына көшіп келген. Сөйтіп Шымкент қаласында уже тұрақты, тұрғылықты тұратын болып шешім қабылдап, өйткені оның алдында жаңа айттым ғой, Алматыда тұрды әкеміз. Анамыз Арысқа кетті інімен бірге. Сонымен
семья қосылып дегенде Шымкент қаласына қосылып соны ұсыныс келді ата-анамыздан. Яғса Шымкентте де осындай-осындай жұмыс бар, аласың деп. Онда Шымкентте қайтатын болса қайтайын. Бірақ мен темір жолға бармаймын дедім. Барсам территорияда, яғни облыста немесе қалада жұмыс істеймін. Өйткені уже 5 жылдан 6 жыл көлемінде темір жолда жұмыс жасап, енді басқанды көрек деген өзімде енді ішімнен олар қалай жұмыс істейді екен дегендей сұрақтар туындады ішімнен жалпы. Сонымен ол кезде енді оңтүстік қазақстан облысының ішкі істер департаментінің криминалдық полиция басқармасының және жеке мүліктерге қарсы күрес бөлімінің ішінде именно мал ұрлық күресі бойынша тобына жедел уәкіл болып сол 2007 жылдың наурыз айында ауысып келдім. Енді темір жолдан ауысып келгенбіз. Ана жерде енді облыс аумағы ол кезде енді 22 құрылым бар оңтүстік қазақстан облысында, оның ішінде үшеуі қала болса, қалған жаңағы 17-18 аудан бар. Сол мал ұрлықпен күрестік енді ары қарай. Сол өзіміздің бір департаментте сол мынау деймін ғой қылмыс іздестіру бөлімінің ең үздік жаңағы жедел уәкіл болып табылды да республиканскийге қатысты. Одан екінші орын алып жаңадан жастайынан жаңа ішкі істер органына жаңа үздік отличник милиция болды анау болды мынау болды абыройы жақсы жақсы болды жаңадан. Кейін үйленді ол алматыда ғой үйіміз бұрын алматыда мен соған ұялғанымыз үйленгеннен кейін келін жаңа шымкентке келді алматыға ауыстырдық сол келін үш жыл төртінші курс бұяққа келгеннен кейін ДВД-ға біз өмір бойы темір жол істегенбіз ДВД-ға келді ғой ДВД-ға келіп алдымен СКОД-ға кірсе мал ұрлығымен займас етті одан кейін жаңағы мына ауыр қылмыспен сонымен займас етіп жүрді содан ленгерде екі жыл бірінші орынбасары болды 30 жасында кентауға бастық болып барды 30 жасында барды да подполковник алды сөйтіп 5 жыл кентауда бастық болды содан кейін қалаға әл фарабиге келіп ол жерде 3 жыл бастық болды кеше қала бөлінгеннен кейін сол түркістан кетті ғой енді түркістанға кетіп бір қасиеті енді ол енді атадан келетін қасиет қой бір қаннан келетін қасиет мысалы мынау менің өзімде осындай болып не қылдық па өте бір кішіпейіл мен өмірімде келген адамды орнынан тұрып қарсы ал сол қасиет жақсы жаңадан коммунитетке бай жаңадан содан кейін мен енді мамандығым автомобиль трактор конструкциясы соны бітіргенмін автомобилистпін мектепте автомобильден сабақ бердім практикадан сабақ бердім деген сияқты мұғаліммін ғой енді юрфакты кейін милицияға бастық болғаннан кейін барып оқыдым себебі пенсияға шыққаннан кейін адвокат боламын ба бірдеңе боламын ба деп соғыл үшін жаңағы оқыдым да емесем мен юрист болмай тұрып ақ начальник милиция болдым жаңағыда енді начальник милиция болдым да енді енді бұл жаңағы бір қасиеті жомарт сол милицияның ол бар қызметті олардың рұқсат істеді начальник милицияға шейінгі барлығы идеям болды анықтаушы еді ғой дознавательде болды наркоманияда жұмыс істеді тергеуде істеді сол начальник милиция болу үшін бұл 10 жыл дайындадым да емесем таныстыр үйтіп бүйтіп осы жерде ғой жастай өсіруге болады ей дедім ертең дедім что тебе лапшу не вешали мен өзім мысалы болдым мен бір жыл қатты дайындалдым жаңа источниктарымды кешкі кітабымнан оқимын бітіріп келген жас балдар шақырып алып бекер мынау мындай болды кітапта мынандай ғой бізде ғой ондай емес өстіп маған бір жыл мен өзіммен займас едім ғой бастық болған кезде деді сол қайталанбасын деп 10 жыл дайындадым енді ол былай айтқанда милицияның бастығына шейін ол барлық заттан өтті де мен жомарт өмір басым бұны алды ямайды мысалы енді ей не етіп тұрсың деп десем іс тәжірибесінде өмірінде бір қолданеді ғой мысалы енді сондай қолданеді сөйтіп құдайға шүкір жақсы жұмыстары кейде қоғамдық пікір деген болады ғой бұрын айтатын тұғым бірдеңе болса пәкеңнің баласы ғой деп айтатын тұғым мен де ауыл пәкеңнің баласы ғой мына танисың ба дейтін тұғым осы бірдеңе болса айтады аллаға мың қатыр жүріп жомарттың папасы ғой деп айтады бізді соған ырза боламын да содан кейін біреулер келіп айтады жаңағы осындай ей сенің балаң сол жерде жұмыс істейді екен ғой иә өткенде мен бір сыртқа барып едім бір керемет екен ай мені үйтті күтіп алды үйтті де бүйтті үйтті де бүйтті осындай жаңағыда әркімнің отзывтары жолдастары бар
Комсомол партиясы деген кыз жигиттер болот. Шуну көрүп баласызбы? Өзү сумгакты экен, кийим жарасат экен, өтө кичпейли экен деп ошондой бир жаксы неме оозүтүмсүн пикирлер айтканга ишенем, сүйүнөм жанга да. Бирок буга айтпаймын, сен мактап отур деп. Тартип болсун, тартип болсун жанга деп. Оны үстүнө мен буга айтам, бизден уруубуз кожо го. Арап кандыктыбызга жанга деп. Бизге биз рождённый идеологбуз жанга дейм деп. Рождённый идеологбуз биз. Бурун дейм де элди төрөлөр күч менен куруш менен билеген. Кан болгондо билген дейм де. Алар эми калтырга керек сапкоздор, сапкы дертилер колунда бийлик бар, пешет бар. Калкты кожо молдолор тил менен билеген, дин менен билеген идеологбуз. Биздин каныбызга идеология сиңген тарбиялоо чарагым деп көп айтабыз энди. Енді бұрын іс сапарда жүрген кезде, темір жолда істеп жүрген кезде, вагондарға қарап жүретінбіз, пойызда кетіп жатқан кезде біреу тонап жатқан жоқ екен ба, анау ма деп. Кейін мал ұрлықпен күресіп болғаннан кейін көшеде трассада кетіп жатқан кезде малдарды біреу артып бара жатса, бір ұрлық мал емес пе екен? Сондай не болды енді жалпы енді. Қиын болған жоқ енді, жұмыс бәрі бір кодекс қой. Құқық бұзушылық, қылмыс бәрі бір түрі ғой, бірақ та граница дейді ғой, шекаралар, темір жолдың маңайында қылмыстар. Облыс немесе қала көлемінде орын алатын қылмыстар бойынша жұмыс жасадық қой. Кейін тұлғаларға қарсы күрес бөліміне ауыстым. Енді отдел убийства деп айтылады жалпы. Жаңа ол жерде бізде қасақана кісі өлтіру қылмыстарына күресетін, енді ашумен айналысатын топ тұрды. Жалпы ол кезде 2007, 2008, 2009 жылдары енді кісі қасақана өлтіру жайттары өте көп болатын ол кезде енді. Жылына 20-дан астам қылмыстар ашылмай қалып кететін тұғын. Сонра әрбір қылмыстың ашылмаған қылмыс бойынша бізде департамент тарапынан бекітілетініміз сол ауданмен бірлесіп сол қылмыстың жаңағы ашу бағытында тиісті арнайы жалпы кешенді іс шаралар ұйымдастырып жұмыс жасайтынбыз. Сонымен оқытада бір екі жыл көлемінде жұмыс жасап, екі жыл өткенде білмей қалыпты ғой, және әрбір қасақана кісі өлтіру қылмысының басында жүреміз деп анадай екі ай жүресің, одан кейін ашып арасында ташкентке командир іссапарға барып келесің, жаңағы Қырғызстанға жібереді іс сапарға, одан қалса жаңағы Ресей Федерациясына барып қайтасың жаңағы сол істің аясында. Сонымен ұсыныс түсті ауданға. Аудан болса аудан барып көрейік. Енді басшы лауазым деді енді криминалдық полиция бөлімшесінің бастығы ретінде. Сөйтіп Отырар ауданына кеттім. Сөйтіп Отырар ауданында оқытада жұмыс жасап, нағыз мал ұрлықтың жаңағы қайнап жатқан жеріне барып жалпы енді ауыл шаруашылып дамыған өңірлер ғой енді жаңағы енді ол жерде табыс көзі тек қана сол көбінесе мал тоғайда жібереді мал қараусыз қалады соны күзде санайды жетпей қалады мал оны қасқыр жеп қойды или тағы біреу ұрлап кетті одан кейін соны дәлелдеу керек е ұрлады или жаңағы жалпы дарияға түсіп кетті ма батып дегендей сонымен шәуілдерден кейін қайтадан аппаратқа келіп тағы жұмыс жасадым жаңағы бұрынғы істеген бөлімімде сөйтіп 2009 жылы төле би ауданының бастығының бірінші орынбасары қызметіне тағайындалдым мен бірінші орынбасар болғанда жедел істер жөніндегі орынбасар аудан үлкен ол кезде халық саны 138 мыңдай болатын 65 елді мекен еленгір бір қаласы сонда қарамағымызда 5 қана жедел уәкіл бар бастығымен қосып санағанда енді 38-ге жуық участка инспектор бар аудан енді үлкен аудан ғой төле би ауданы таудың етегі шекара өзбекстанмен тау мен шекара енді жалпы сонда 2 жылға жуық жұмыс жасадым енді ол жерде де қылмыстың басым бөлігі мал ұрлығы болды и одан кейін жәндегі курортный район ғой то есть демалыс орындар көп сол кезде енді ашыла бастаған 2009-10 эковилла дей ма деп біраз таудың етегінде дачалар дами бастады қалада күн ыстық бәрі қала демалыс күндері сенбі жексенбі күні бәрі ақ баратын тұғын анау жақтан мына жақтан әйтеуір блокпосттар қойып машиналарды тіркей бастадық
кирген машинанын баарын тиркейбиз. Чыккан кийин баарын кайтып тиркеп, тиркөөдөн чыгарабыз. Себеби ана жерде өзү бейне камера деген нерселер жок. Өзү кала көлөмү түгүл, трассаларда эч нерсе жоктугун. Сонун эмне керек? Жүт демалатын кезде бул демалысына бакылап орнотабыз дейбиз энди. Себеби өткөнү спирттик ичимдик ичет да. Сонун эки отурс бир-бирине шайкасып калган жайлар көп орнолот. Сол себептен соң жандагы эртен ким киргенин билмей калып, эч кандай камера жок экен. Сонун тиркейбиз дейбиз. Журналды арнап алабыз. Так, кай зонодо кабыратсыз, кай дачага кабыратсыз деп. Өзүңө кудай сактасын десе болсо, сол айтыр сол бир жазып алган дептердин аркасында кылмыш ашуу өзүн. Көп септиктен тийгизген сол жалпы. Сонун мен 2009-дан баштап 2011-ге дейин жумуш жасадык Төлөгөндө. Сонун мен 2011 жылы октябрьде, казан айында Кентау облусуна ушунчу түштү. Өлүм бастыгы болууга. Сонун мен Кентау облусуна кеттим. Алатаудан Каратауга кеттим. Энди Алатаудун бөктөрүнө сол Кентау жана Каратау тажы атанган калагы жалпы Куттар өзү айткан, атамыз айткандай сол Каратаудун бөктөрүндө орналашкан калада жумуш жасадым. Мен 5 жыл жумуш жасадым бул жерде. 5 жылга жуук жалпы 2016-га дейин. Кала өтө адемий кала. Жана компактный дейт жана 65 миң халкы бар каланын өзүндө. Жалпы аудан кала көлөмү тагы 4 элди мекен бар. Олорун коссоганда 90га жуук халк бар. Менталитети да сал ошол болотун. Той жыйын көп болот энди. Шахтёрлор күнү, мугалимдер күнү баары жакшылап аталып өтөтүн. Сонун мен керек калада укук тартып күчөйтүү керек болотун. Мен барган жылы айтор криминал болуп кетип калды. Бир-бирин шыктап кетүү, бир-бирин атып кетүү жайттар жиі орын алат. Каламызда, Кентау каламызда сол кезде түнкү клуб бар тун. Энди Алматы каласында жумуш жасадык го. Энди деңгээй бирдей деп айтсам да болот жар в целом. Ага касында көршүлөс Түркстан каласынан келет коноктор. Ой. Ошол жерде да өзүнүн кыйынчылыктары туундады энди. Түркстан каласынан жалпы башка да коноктор келет го. Солордун баары энди кала өзү кичинтэй го. Баары бирин тоонит. Бөтөн машиналарды тиркейтин тобуз. Ойбай, наа жүрсүн, текшерип. Мен үчүн келдиң деп. Өзүңүздө калага киретин, өзү эки ак жол бар тун калага өзү киретин. Эки каланын эки эсин, эки жолду жабатын тобуз. Жана сенби жексенби күндөрү. Сонун мен сүйтүп сүйтүп айтор реттелди го калада. Оно кала болуп, калага көп деген инвестициялар келди. Камералар коюла баштады калада, светофорлор жасалды, жолдор жасалды. Полиция бөлүмүнүн жаңы имараты сол кезде мен барган жылы сол жаңы колданышка берди. Керемет имарат, 5 этаж. Жеке курам менен жагдайы болсо да, жумушка да, жаңы тасы да бул кезде 3 имаратта турган тогон. Эми тозго жеткен имараттар тогон энди. Бирөө 49 жылкы, бирөө 56 жылкы имарат тогон. Соңгусу 68 жылкы имарат тогон. Сонун баарын акимчилик кайтып өткөзүп, жаңы имарат 5 этаж, 5 кабат. Бәрі жеке құрам бар бір жерде өзінің жаңағы уақытша ұстау абақтысы бар платысы бар мен керемет енді жеке құрамға жақсы жағдай жасалды сол кезде өзі департамент тарапынан қызметтік автокөліктер бөлім әйтеуір 5 участкілік пункт бар тұғын қалада қаладың ішінде төртеу елді мекендерде жаңағы төрт елді мекен бар дедім ғой жаңағы соның бәріне бір бір опорный пункттан бәріне әйтеуір департаменттерден жағдай жасалып жұмыс жасадық қой ол жерде енді мал ұрлықта орын алатын енді қарнақ елді мекенінде ауыл шаруашылық елді мекен еді ғой енді ол жерде егіндік бар егістік егетін одан қалса жаңағы жұрттың малы бар тұғын жаңағы тауға жібереді тауда санайтын адам жоқ оны әйтеуір аптасына бір рет барып бір санап қояды бір түгелдеп қояды халықпен әйтеуір түсіндіру жұмыстарын жүргізіп әйтеуір падашы әйтеуір бақташы алыңдар деп әйтеуір жұмыс жасайтын тұғынбыз әрине де өз әкеме мақтан етемін өйткені ол менің әкем үлкен жұмыс істейді ол қызметті оңай
берілген жоқ. Сол үшін әкем осындай қызмет жұмыс істеу үшін үлкен жол өтті. Әрине де өз әкеме мақтанамын. Әрқашан да сұрайды әкем кім жұмыс істейді деп. Сол кезде әкем полиция полковнигі деп айтқан кезінде өзін мақтан етіп сезінесін. Әкем жұмысы өте қиын болса да, өз жұмысын адал жасайды. Жұмысы кешке де келсе де, жұмыстан шаршап кешке келсе де, бізбен ойнайтын еді балашы. Бала болған кезімізде өз уақытын бөлетін еді бізге. Шаршап тұрса да, біздің көңілімізді көтеріп, ойыншық алып беріп, еркелететін еді әкеміз. Сол үшін оған үлкен рахмет айтқымыз келеді. Өз ұлым білгенде, ол маған әр ағам да, досым да, бауыр да, это человек, который первый может откликнуться, когда я о чем-то прошу. Аллаға шүкір, нағашы ғой бала шағама. Нағашы дегенде мақтанатындай нағашы, Аллаға мың алғыс. Ата-анам осындай маған бауыр сыйлаған, осындай іні сыйлаған. Оны бәрі біледі. Жалпы өзім жоғары жолдастарым да айтады. Алтайке бақытты жансыз осындай бауырларыңыз бар деп. Сол сияқты Сейіт Жомарт сол ең керемет бауырдың біреуі. Үлеккен кіші деймін де. Арамыз екеуміздің ровно 5 жас, бірақтан әпке деп Аллаға мың алғыс. Бойы ұзын болғанына қарағанмен сый құрметі маған деген ата-анамыздың тәрбиесі шығар. Құдай қаласа осы облыс, район бәрі біледі ол кісіні, өзім араласатын қатарларын біледі. Мақтанатын бауырдың біреуі. Екі немерем де домбыра музыкалық школын бітірді. Қызы да баласы да екеуі домбыра курсын бітірген, күйді жақсы тартады. Үлкен немереміз биыл 12-ші класс Назарбаев мектебінде оқиды, биыл бітіреді. Ағылшынша таза сөйлейді қазір. Кеше ана тапсырады екен ғой емтихандарымен. 9 бала алу керек екен, бұл 7 жарым бала, 7-8 бала жаңа. Енді есілдерді шетелде оқу жаңа қазір. Қазір Алматыға бір экзамен кетті жаңа. Баласы жаңа жүрген бала, бұл 10-ші оқиды. Бұл да Назарбаев оқиды. Мен айтқан десем, осы баласының да сабақ жағын айтамын, математик болса ма, тауышына оқу болса ма деп ойлаймын жаңа, бірақ әлі қандай мамандықты сөйлесіп келмесімін. Немереме сөз келмесін, қандай мамандық қалайсың деп. Енді біздің әулетте мысалы милиция болмаған өмірде мен болдым да. Содан кейін менің 61 жыл інім бар. Ол спортсмен болып жүрді. Сол заводта швейный фабрикада істеді. Кейін бизнесте істеді жаңа деді. Сонымен бір күн айтты, аға деді, бизнес бітті жаңа деді. Ана банкінің бір Қазақстан жаңа болған банкінің бір шабық. Ана жер ақшасы бар, ақшасы шықпайды. Ақшасы шықпайды. Сонымен сол милицияға келді ол. Милицияға келді. Ол енді экономист, мына әбден істеген ғой жаңа, бизнес істеген жаңа. Сол 6 айдан кейін жаңа бұрын бақи істеп жүрдік қой. Сейчас 9 дейді, соған ауысып кетті жаңа енді. Барған жерінен қағаз көреді де, ана өзінің істеген ұрықсарын біледі ғой жаңа. Өзі қалай болғанын көреді. Мынауға дейміз ғой, мынаймыз ғой. Жақсы атағы шығып кетті жаңа енді. Біз бір отбасында 3 полковникпіз. Сол інімді пенсияға алдыңғы жылы шықты. Соңғы жұмысы мына Қазақстан ішкі істер министрлігінде көліктегі департаментте экстремизм, терроризммен күрес басқармасының бастығы болды. Бүкіл Қазақстан бойынша жаңа самолеттегі, пойызда, кемедегі экстремизм сумен жұмыс істеді жаңа енді. Сол үшін полковник сөйтіп ол сондай болып жұмыс істеді. Ол Жомарт жаңа енді. Сол қазір үш полковникпіз бір отбасында. Иә, үш полковник. Сейітханның екі баласы, бір немере үшеуміз үш полковникпіз. Сол 2016 жылы Шымкент қаласының Әл-Фараби ауданына қызмет бабымен ауыстым. Сол Әл-Фараби ауданы бастығы болып сөйтіп қаланы көрдік енді. Қаланың жұмысын көрдік енді. Қала енді қайнап жатыр енді. Тағайындайтын кезде департамент бастығы ұсынған кезде де Сейіт Жомарт, сен ойлан, ол кентау емес саған. Қылмысы 100 есе көп деп айтсам да қателеспейтін шығармын деп. Ол кезде енді жылына бір 600-650 қылмыс тіркелсе Кентау қаласында, а Әл-Фараби ауданында 6-6,5 мың қылмыс тіркелетін. Сонда 100 есе көп қой, қарап отырсаңыз. Сондай ауқымды жұмыс істеп. Түсініктік ең алмызда. Сені тапсырсаңыз жұмыс жасаймыз деді. Сонымен 2016 жаз айында ауысып келіп, сонымен қаланың, енді Шымкент қаласы деген облыс орталығы, Әл-Фараби ауданы орталығы, бүкіл қаладағы және бүкіл демесем енді басым бөлігі
демалатын орындар сол біздің Әл-Фараби ауданында орналасқан тұғын. Қаладағы 3 алан болса, Әл-Фараби алаңы, Наурыз алаңы, Ордабасы алаңы, бәрі Әл-Фараби ауданында несіне тұғын. Қызмет атқаратын аумағында орналасқан. Барлық іс-шаралар өзіміз жауаптымыз. Наурыз алаңында, Наурыз мерекесі болса, енді басқа аудандардан күш береді ғой, бірақ біздің ауданда ғой, біз өзіміз жауапты сезінетін тұғымыз. Одан қасы Қажымұқан стадионы бар. Ордабасының футболы, басқа да футболдар болса, Әл-Фараби ауданында орналасқан. Енді басқа аудандардан берді, бірақ бәрібір біз жауаптымыз да. Құдай сақтасын, бір қылмыс болса да, өзің жасайсың ғой. Футбол да біздікі тұғын. Әл-Фараби ауданында жаңа жылдық шырша, бәрі біздікі тұғын. Мега Плаза, халықтың жайы тығыз шоғырланған жаңа ойын сауық орындары олды, вокзал алды. Енді күрделі аудан болды енді жалпы. Қалада басқа аудандармен салыстырғанда қылмыс тіркелу жағынан да көп тұғын. Оның ішінде ауыр, аса ауыр қылмыстардың тіркелу жағынан да. Бірақ жеке құрам бәрінікі бірдей. Сонымен жеке құрамды жұмылдырып жұмыс жасадық ол жерде де. 3 жылға жуық жұмыс жасадым қалада. Одан соң Түркістан облысы ашылды. Яғни Шымкент қаласы оңтүстік қазақстан облысына бөліктеніп, сонымен не керек Түркістан қаласына, яғни Түркістан облысы құрылып жаңадан сол ұжым екіге бөлінді. Қалада қалатындар қалада қалып, облысқа кететіндер облысқа кетті. Сонымен облысқа ауыстық. Облыста ақпараттандыру орталығының бастығы болдым. 2 жылға жуық. Сосын 2020 жылы штаб басқармасының бастығы болдым. Осы күнге шейін қазір штаб басқармасының бастығы қызметін жасап жатырмын. Енді штаб басқармасына жалпы департаменттің жұмысын ұйымдастыру жатады біздің міндеттеріміз келетін болса. Оның жоспарының орындалуы, одан қалса кезекші бөлім жұмыстарын ұйымдастыру, жедел басқару орталықтарының жұмыстарын ұйымдастыру тікелей мен сол салаға жауаптымын. Енді отбасым бірге жүрді жалпы. Шәуілдерде жұмыс істедік қой, бірге бардық Шәуілдерге. Ленгірге бардық қой, бірге бардық Ленгірге. Арыста істедік қой, Арыста болды бірге. Қазір Түркістанда біргеміз. Енді қазір үлкен қызым мен ұлым Шымкент қаласында зияткерлік мектепте оқиды, жаңа Назарбаевтың зияткерлік мектебінде оқиды. 12-ші, 10-ші сыныптарында. Олар енді қазіргі таңда апасы мен атасының қолында. Енді ол жерде общежитие берілгенімен әйтеуір берілмеді, әйтеуір сол атасы мен апасының қолында екеуі. Үшінші перзентіміз, үшінші класс, өзіміз үшінші сынып оқиды Түркістан қаласында 15-ші мектепте. Бірге сол кеншеміз үшін жұмыс жасап жатыр Түркістан қаласында. Енді ол кісі білді ғой, мен енді үйленіп болғаннан кейін болып милиция болған жоқпын ғой. Мен мектеп оқу тамамдадым, 4 жыл оқыдым, жаңағы школ милиция деп жатыр ғой жаңағы. Академиясын бітірдік, ішкі істер министрлігін. Одан қалса сосын барып үйлендім ғой, бір жыл жұмыс жасап, 22 жасымда үйлендім. Ол кісі де білді. Полицияның енді оңай емес екен. Енді түсініспеншілікпен келе жатырмық қой. Енді отбасыға уақыт табамыз енді. Демалыс күндері әйтеуір жаңағы қала сұранып келіп, ұл мен қызды алып, және бірге жәндегі серуендеп дегендей, киноға барып дегендей уақыт табамыз енді. Табамыз. Табу керек, табамыз. Түркістан қаласы енді өздеріңіз білесіздер ғой, рухани астанамыз деп айтып отырмық қой енді. Жалпы түркі әлемінің астанасы деп айтсақ та болады. Себебі оны түркі тілдес мемлекеттердің бәрі мойындаған қала. Жалпы мына саммиттер болып жатыр. Небір өздеріңіздер Москва отырсыздар. Қаланың 3 жылдың ішінде қатты өзгерді. Кесененің аясында не деген Керуен сарай деген жаңағы үлкен енді комплекс соғылды. Одан қалса спорттық шаралар өтетін үлкен стадиондар соғылды. Енді үлкен спорттық шаралар ұйымдастыруға да мүмкіндігі бар. Енді облыс орталығынан кейін қаншама мемлекеттік қызметкерлер келді. Әрбір департаментте 300 адамнан кемінде болғанда қаншама мемлекеттік қызметкерлер келді қалаға. Одан қалса көп қабатты үйлердің саны артты. Бұрын 70-ге жуық үй болса, қазір 2 есе, 3 есе артып жатыр. Халық саны да өсіп жатыр. Туристер саны өсіп жатыр, аэропорт соғылды.
қазір енді жақын алыс шетелден самолеттер рейстер бар. Тіке ұшып кеп 3 күн 4 күн бірақ қаланы көріп, танысып, зиярат жасап енді қала үлкен өзгерістерге ұшырады енді. Жақсы жағын. Я марапаттар бар. Жалпы марапаттар болғанда енді Алматыда жұмыс жасап жүрген кезде Ішкі істер министрлігі тарапынан жедел уәкілдерді Қазақстан бойынша жинап, соның несін жасайтын тұғын. Жарыс ұйымдастырды. Қызмет саласы бойынша үздік номинация сияқты да. Соның жедел үздік номинациясы бойынша мен 2003 жылы Алматыдан көліктегі департаментпен артынан барғам. Сонда енді басқа өзім әріптестермен сол кезде спорт жағы бар, басқасы бар. Тест тапсырып әйтеуір сол кезде екінші орын алғанбыз енді. Сол кезде енді министрдің қолынан сол кезде ішкі істер органы үздігі деген төсбелгі ғой енді. Соны алдық енді. Сол жаққа барып, жарысқа қатысып, сөйтіп марапат алғанбыз. Сонда Ли дейтін әріптесім бар тұғын. Бір жыл бұрын барған екен сол жарысқа. Ең соңғы орын алдым деген, сен ең соңғы орын алып келе жатырсың деген тұғын ғой. Енді барып қайттық қой, екінші орын алсам қалай екінші орын алдым дейді. Жұмыс істеп деймін да, күрес. Жұтсақты дайындалдық деймін да баян. Білімділігі, іскерлігі жетеді. Бұл штабқа жаңа СПС деген бір анализ жасайтын, онда істеді. Ол өмір істеді, әдел өмір істеді. Енді айттым ғой, начальниктер, үш жерде начальниктер болды мысалы енді. Енді құдайға шүкір милицияның жұмысын бәрін біледі жаңа енді. Біледі енді оны. Оны тек қана бұйрық. Алланың бұйрығы біледі жаңа енді, бұйрық біледі оны. Жомарттың бір қасиеті ол целеустремленный. Кішкентай кезінде ол әкеме қарап, мен ойлайтын болсам точно милиция болады деп. Сол қасиет, видимо, с детства у него так осталось, в крови гены деді ғой. Аллаға шүкір қазіргі таңда жасы 40-қа келмей жатып уже Аллаға мың алғыс полковник болып отыр. Ары қарата тілейтініміз құдай қаласа генерал болсын деп Алладан тілеп отырмын. Сол жетістерге жете берсін. Мен ойлаймын, менің ата анам ең бақытты ата ана шығар. Өйткені осындай әкесінің жолын қуған ұлдың біреуі осы Сет Жомарт Файзоллаұлы. Полицейдің әйелі қиын болғанда мен енді сол папамыз кейіннен кірді ғой полицияға. Сол істеп жүрдім, мен сол балдардың тәрбиесіне основно мен көп көңіл бөлдім. Сабағын қадағаладым. Бірақ тәртіпсіздік бірдеңке жасап қойса, қазір папаларыңа келеді, папаларыңа айтамын дейтін тұғын. Ол кезде папаға айтқанда оларға ұрыспайтын да тұғын. Сен өзің қара, сол балдардың тәрбиесіне, сабағына бәріне сен жауап бересің деп. Мен 25 жыл істедім мектепті мұғалім болып. Сол кезде как раз 25 жылдық СЛУ клетпен мен пенсияға шығып кеттім. Мен шыққым келмеді, ағайын қоймады, ойбай. Шықта шық деп. Өйткені балдарға қарау керек болды. Ол кезде қызметі бар, қонақтар көп келеді үйге. Біз қанша жұмыстан сұрана беруге де ұяласың. Сонымен әйтеуір сол кезде 25 жылдықпен жұмыстан шығып кеттім да. Сөйтіп балдардың сол сабағына қарадым, бәрі оқуды айналайын, бәрі жоғары білім алды. Жоқ өзіңмен теңесер тауларым бауларым аспанмен кеңесер шығыстан батысқа салқын самал желесер қандай көркем еді береке бірлігім шаттығым бар мұнда тынығып көк кілем көк майса шалғынға ойнақсап жүргендей әжемнің алдында өзіңе еркелеттім Мен сені сүйемін, сүйемін, сүйемін Қазақстан Мен сені сүйемін, сүйемін, сүйемін Қазақстан Мен сені сүйемін, сүйемін, сүйемін Қазақстан Мен
самғаған қайсарлық қыраны алтын күн әлемге төгілген шуағы бір уыс топырақ бойымның тұмары қандай киеледі ау бақытым байлығым отаным болара оны ешкім өзгерте алмайды сырада бабалар қалдырған осынша мұраға Seni süyemin, süyemin, süyemin Kazakistan. Ben seni süyemin, süyemin, süyemin Kazakistan. Ben seni süyemin, süyemin, süyemin Kazakistan. Ben seni süyemin, süyemin, süyemin Yes, sir.